Армыстар, құрметті көрермен қауым, эфирде ашқан айтайық хабары. Бүгінгі бағдарламамызда прокуратура органдарына қалай қызметке тұруға болады, қызметке тұрудың тәртібі мен шарттары туралы әңгімелесетін боламыз. Ал студия қонағы облыстық прокуратураның кадрлық жұмыс тобының басшысы Арман Садыханов. Арман Мұхтарұлы, біздің студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы күн, Мақпал Исламқызы, көрермендер. Бағдарламамызға шақырғандарыңызға рахмет. Жалпы прокуратура органдарына кімдер орналаса алады және оларға үміткерлерге қандай талап қойылады? Прокуратура органдарына қызметке жасы 18 бен 35 аралығында жоғарғы заңгерлік білімі бар, өзінің жеке, кәсіби, іскерлік, моральдік қасиеттерімен, денсаулық жағдайымен міндеттерді атқаруға қабілеті бар Қазақстан Республикасының азаматтары қабылданады. Прокуратура органдарына алғаш кіретін адамдар басқа құқық қорғау органдарындағы сияқты алғашқы кәсіптік даярлықтан кейін ғана жұмысқа кіреді. Бүгін осы алғашқы кәсіптік даярлық дегеніміз не, ол не үшін қажет, соның барлық тәртібін сіздерге түсіндіріп кетемін. Прокуратура органдарында алғашқы кәсіптік даярлықты өздеріңіз білетіндей осы өзіміздің Ақмола облысы Қосшы қаласында орналасқан Бас прокуратураның жанындағы құқық қорғау органдарының академиясы жүзеге асырады. Біздің академия жоғарғы материалдық техникалық қамтамасыз етілген, кәсіби тәжірибесі бар мамандар, оқытушылық профессорлық құраммен ерекшеленеді бүгінгі таңда. Енді жаңа алғашқы кәсіптік даярлық туралы толығырақ айтып өтіңізші, ол не үшін қажет? Алғашқы кәсіптік даярлықтың негізгі міндеті ол мамандарды даярлау. Былай айтқанда, құқық қорғау органдарына алғаш кіретін адамдарды кәсіби дағдыларын алуға бағытталған оқыту. Даярлық үш кезеңнен тұрады. Біріншісі академияда оқыту, тағылымдамадан өту және шығу емтихан тапсыру. Енді осы үш кезеңге жеке-жеке тоқталып өтесіз бе? Иә, жаңағы айтып кеткендей, бірінші кезең академияда оқыту, прокуратура органдарына кіретін үміткерлер үшін жарты жылды, 6 айды құрайды. Жарты жылда олар өзінің теориялық білімдерін арттырады, прокуратураның негізгі міндеттерімен, мақсаттарымен танысады, ақпараттық жүйелермен жұмыс жасауды үйренеді, теориялық білімін арттырып даярланады ғой. Осы кезеңге жаңағы жарты жыл бойы оларға жатақхана, қазіргімен айтқанда заманауи кампус, үш уақыт тамақтану, одан кейін стипендия беріледі. Осы екінші кезең тағылымдамадан өту, ол жаңағы теориялық білімін алғаннан кейін тыңдаушылар аумақтық прокуратураларға тағылымдамадан өту үшін жолданады. Тағылымдама прокуратура органдарының қызметкерлері үшін 6 айды құрайды. Облыс және оған теңестірілген прокуратураларда жүргізіледі. 6 айға оларға жетекшісі тәлімгер тағайындалады. Көбінесе олар тәжірибесі мол қала аудан прокурорлары. Жаңағы тыңдаушыларға осы жарты жыл бойы білімдерімен бөлісіп, тәжірибесімен бөлісіп, оларға прокуратура органдарының негізгі міндеті заңдылықтың сақталуын жоғары қадағалауды жүзеге асырады. Сотта мемлекет мүдделерін білдіру, мемлекет атынан қылмыстық қудалауды жүзеге асыруды үйретеді. Осы тәжірибені бәрін жинап, жаңағы бірінші айтып кеткен теориялық білімін жинағаннан кейін қайтадан академияға жолданып, шығу емтихан тапсырады. Шығу емтиханын егер оң тапсыратын болса, прокуратура органдарының кадрына қабылданады және кейінгі уақытта жұмысқа қабылдану сұрағы қаралады. Алғашқы кәсіптік даярлықты аяқтаған адамдардың жұмысқа қабылдануына кепілдік бар ма? Және оның қандай артықшылықтары бар? Әрине, оған кепіл береміз. Бір жыл оқыған жаңағы тыңдаушылар кепілді түрде прокуратура органдарына жұмысқа қабылданады. Жұмысқа қабылдана отырып, бірінші сыныптық шені беріледі оларға. Жаңағы артықшылықтарын айтып отырсыз ғой. Осы бір жыл алғашқы кәсіптік даярлық кезеңінде ол құқық қорғау органдарындағы
еңбек өтіліне кіреді. Солай саналады, иә? Иә. Арман Мұхтарлы, құрметті көрермен қауым, ендігі кезекте осы тақырыпқа арнайы дайындалған роликті тамашалайық, одан соң хабарымызды одан ары жалғастыратын боламыз. Сіз әділдік үшін күрескіңіз келе ме? Құқық қорғау жүйесінде қызмет атқарып, азаматтардың құқықтарыңызды қорғағыңыз келе ме? Кім бұл? Арман емес. Бұл шындық. Тек құқық қорғау органдарының академиясының оқудан өту керек. Бар болғаны қабылдағы емтиханда үш сұраққа жауап берде, академияның тыңдаушысы атан. Барлығы сенің өзіңе және де біліміне байланысты. Оқу кезеңінде стипендия, заманауи кампуста тұру, үш мезгіл тамақтандыру қарастырылған. Атыс дайындығы, практикалық атыс. Полигонның нақты жағдайында оқыту. Ақпараттық ресурстарға қолжетімділік және де құқық қорғау органдарында тағылымдамадан өту. Ең бастысы, оқуды аяқтағаннан кейін прокуратураға, сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметке, немесе экономикалық тергеу қызметіне кепілді жұмысқа орналасу. Бұл оңай. Шынайы. Қол жетімді. Және кепілді. Сұрақтарыңыз бар ма? Хабарласыңыз. Құрметті көрермен қауым, біз хабарымызды одан ары жалғастырамыз. Арман Мұхтарлы, қазіргі уақытта кәсіптік даярлықтан өткен қанша прокурор жұмыс істеп жатыр? 2022 жылдан бері алғашқы кәсіптік даярлықты аяқтаған 41 қызметкер Ақмола облысының прокуратура органдарына қызметтерін атқарады. Олар әр түрлі салада, біреулері қоғамдық мүдделерді қорғаса, екіншісі қылмыстық қудалауды жүзеге асырады. Олар жаңағы алғашқы кәсіптік даярлықты аяқтаған қызметкерлер теориялық біліммен, сөйген заңдарды практикада қолданумен, ақпараттық жүйелермен жұмыс жасау өзінің тәжірибесімен ерекшеленеді. Сонымен қатар бүгінгі күні осы соңғы іріктеуді өткен 7 тыңдаушы осы академияда алғаш кәсіп даярлықты өтіп жатқан тағылымдамадан өтіп жатыр. Аудан қала прокуратураларында. Олардың барлығы болашақ прокурорлар. Алғашқы кәсіптік даярлық курсына қалай түсуге болады? Алғашқы кәсіптік даярлық курстарына құжаттарды қабылдау ол облыс және оған теңестірілген прокуратуралармен жүргізіледі. Іріктеу бірнеше реттік, 6 нақтырақ айтсақ реттік кезеңдерді қамтиды. Біріншісі ол облыс және оған теңестірілген прокуратуралармен іріктеу туралы хабарламаны жариялау. Хабарлама барлық прокуратура органдарының сайттарында, ресми сайттарында жарияланады. Қажетті ақпараттарды қамтиды. Екінші кезең құжаттарды қабылдау, оларды зерделеу. Үшінші кезең зерделеу нәтижесі бойынша әңгімелесу. Одан кейінгі кезең ол әңгімелесуден оң өткен тыңдаушылар, үміткерлер дәрігерлік комиссиясына денің саулығына тексеріске жолданады. Одан кейінгі кезең ол полиграфологиялық зерттеу и соңғысы академиядағы түсу емтиханы. Енді құжаттар тапсыруға тоқталып өтсеңіз, оған қандай құжаттар керек және оларды қайта тапсыру керек? Құжаттарды облыс және оған теңестірілген прокуратуралар қабылдайды. Қазіргі таңда осы 10 шілде күні бас прокуратурамен хабарландыру жарияланды. Құжаттар саны көп емес, негізі 7. Ол жаңағы үміткердің өтініші, одан кейін өз қолымен жазылған өмір баяны, жоғарғы білім алғандығы жайлы дипломының көшірмесі, әскери тіркеу құжаты, сөнген мемлекеттік қызмет істері жөндегі уәкілетті органда тестілеудің оң нәтижесі, өз кез келген өңірінде қызмет етуге келісім туралы өтініштерден тұрады. Енді академиядағы емтиханның тәртібі қандай және қандай заңдар бойынша жүргізіледі? Емтихан келесі пәндер және нормативтік актілер бойынша жүргізіледі. Ол бірінші қылмыстық кодекс, қылмыстық процессуалдық кодекс, азаматтық және азаматтық процестік кодекс, әкімшілік кодекс, еңбек кодексі,
және әкімшілік рәсімдік процестік кодекстерінен тұрады. Осы сұрақтар барлығы ресми сайттарда жарияланады. Үміткерлер оларға дайындалуға да мүмкіншілігі бар осы іріктеу кезеңінде. Сол себепті қазір жаңа айтып өткендей іріктеу жүргізіліп жатыр. Егер көрермендердің арасында осы прокуратура органдарымен өмірін байланыстырамын деген, мемлекетке қызмет етемін деген азаматтар болатын болса, іріктеу жүргізіліп жатыр. Құжаттарын өткізіп, іріктеуге қатысуға мүмкіншілігі бар. Жалпы құқық қорғау қызметіне қандай адамдар қабылданбайды? Әрине, құқық қорғау органдарына кез келген адам қабылданбайды. Олар ең бірінші іс әрекетіне қабілетсіз, сүнген қабілеті шектеулі азаматтар қабылданбайды. Әскерлі дәрігерлік комиссиясының қорытындысы бойынша қызметтік міндеттерін атқаруға кедергі келтіретін сырқаты болатын болса, сыбайлас жемқорлық қылмысын жасаса, осы соңғы бір жылдың ішінде әкімшілік құқық бұзушылық жасағаны үшін сотпен жауапкершілікке тартылса, сүнген сыбайлас жемқорлық бұзушылығын жасағаны үшін жұмыстан шығарылған болса, және соңғы үш жылда қылмыстық теріс қылық жасаған болса, олар жұмысқа қабылданбайды. Енді жалпы жастардың арасында осы құқық қорғау саласына келемін, қызмет атқарамын дейтін үміткерлер көп па жалпы? Өздеріңіз білетіндей, біздің Ақмола облысында екі жоғарғы оқу орындары бар. Ол Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау университеті және Мырзахметов атындағы Көкшетау университеті. Екі жоғарғы оқу орындарында заң факультеті бар. Олардың бірнеше түлектері біздің прокуратура органдарының қызметкерлері. Үміткерлер көп, іріктеу өте қатаң, бірақ ашық және айқын түрде жүргізіледі. Барлық өз күшін сынайым деген жаңағы үміткерлер қатысады. Және үміткерлердің арасында сіздер мысалы бізге қызметке көбіне ер адамдар келеді, ондай жоқ па? Олай бөлінбейді. Прокуратура органдарында ер адамдар істесе де, қыз адамдар істесе де, олар тең. Оны айтып өтейін, прокуратура органдарында бізде бірнеше әйел адамдар басшылық лауазымдарды. Арман Мұхтарлы, осы Ақмола облысынан құқық қорғау органдарына жұмыс істеймін дейтін үміткерлер қайда барып құжат тапсыра алады? Құжаттарды Ақмола облысы, Көкшетау қаласы, Біржан Сал көшесі 45, облыстық прокуратурасының ғимаратына келіп тапсырса болады. Құжаттарды қабылдау 10 тамызын қоса жүргізіледі. Егер жаңағы айтып өткендей, өмірін прокуратура органдарымен мемлекетке қызмет етумен байланыстырғысы келетін азаматтар болса, біздің есік ашық. Арман Мұхтарлы, осымен бізге берілген уақыт аяқталды. Біздің студиямызға келіп, біздің сұрақтарымызға жауап берген үшін сізге алғысымызды білдіреміз. Еңбектеріңіз жана берсін. Рахмет. Рахмет, сау болыңыздар. Құрметті көрермен қауым, осымен ашығын айтайық хабар аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыз.